Асық, ләңгі, шекемтасыңда, аула ойындарының қалалық фестивалі басталды. Бұқаралық спорт түрлерін дамыту мақсатында қолға алынған жарыс биыл осымен 4-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Дәстүрге айналған спорт сайысына қатысушылардың да қатары жыл санап артып отыр. Фестивальде өткен өзге де қызықтар жайын тілші әңгімелейтін болады. Бүгінгі күні бұқаралық спорт түріне ерекше дейін қойылып келеді. Оған жалынды жастардың да қызығушылығы ерекше. Әсіресе бүгін спорт сайысында ләңгі ойынына қатысқан жастардың легі көп болды. Бұл ежелден келе жатқан ойын түрі. Оны тікеден тік тұрып, аяқты түрліше бүгіп тебеді. Яғни аяқ буындарын жаттықтыруда таптырмас құрал деуге болады. Байқауда бақ сынауға келгендердің бірі Оспан Сейітқали. Ол бәсекеде бәрінен де оза шауып, ләңгі тебудің хас шебері екендігін көрсетті. Қызығушылығым болмады. Сөйтіп дене шынықтыру сабағында ләңгі спортын ойнап, қазіргі таңда жоғары нәтиже көрсетіп, Тараз қаласының намысын қорғаймын деген үміттемін. Аула ойындарының қай түрі болмасын, ұлты басқа болса да тілегі бір өзге ұлт өкілдері де қалыс қалмайтындықтарын байқатты. Оларға төрешілер де разы болды. Алайда қала баласына қарағанда ауыл балалары жақсы ойын көрсетуде, дейді бас төреші. Қазіргі уақытта біраз болды бұл ләңгі ойынын. Қазіргі балалар көбісі ойнамайды, шыны керек. Қазір енді осы 3-4 жылдан бері осы Тараз аренада көше ойындарынан осы ләңгі спортын қосқалы бері қазіргі жастардың қызығушылығы артып келе жатыр. Айта кетерлігі, қалалық додадан оқ бойы озып шыққан команда 12 сәуір күні өтетін облыстық байқауда өнер көрсетпек. Ал аула ойындары фестивалі бүгінге дейін облыс көлемінде ғана өткізіліп келеді. Алайда ұйымдастырушылар бұқаралық ойындардың республикалық деңгейінде өтуін қалайды. Аят Асқарбекұлы, Елнұр Мұхтаров, Дінмұхамед Абдрахманов, 77 News.